Қазақ елімен бірге Павлодар халқы да ата заңымыздың 20 жылдық мерейлі мерекесін атап өтуде. Ертістің бойында орналасқан әсем шаһарда өткен салтанат ата заңым айбарым деген атауға ие болды. Орталық алаңда ұйымдастырылған мерекелік шара барысын аймақтағы тілшіміз Қарлығаш Қасиетова баяндап бермек. Ата заңымыздың қабылданғанына 20 жыл толу құрметіне орай көптеген мерекелік шаралар ұйымдастырылған. Павлодарлық 20 жасқа жеке бас куәлігі мереке барысында салтанатты жағдайда табыс етілді. Тұрақтылық пен бірлік салтанат құрған көпұлтты мемлекетте Қазақстан халқы ассамблеясының алар орны бөлек. Бүгін этномәдени бірлестік өкілдері сондай-ақ мерейтойлық медальдармен марапатталды. Айтулы күнге арналған салтанатты шаралардың ішіндегі ең бір көріктісі отбасылық құндылықты сақтап, шаңырақ шаттығын тойлаушылар болса керек. Осыдан 20 жыл бұрын тамыз айында отау тіккен 5 отбасы құрметке бөленді. Бақытты шаңырақ иелерімен сұхбаттасып, қуаныштарына бізде ортақтасуды жөн көрдік. Бүкіл елімізге құтты болсын бүгінгі мереке. Ризамыз бүгін бізді осы жерге шақырып, құрметтеп атқанына 20 жыл семья құрып отырмыз. Сол 20 жылда 4 баланы өсіріп отырмыз. Ата заңымыздың туған күні Павлодарда алдымен жұмысшы жастар шеруінен басталды. Сондай-ақ 7 жарғы алаңы ашылып, халыққа құқықтық кеңестер беріліп жатыр. Қолөнер шеберлерімен көркем сурет көрмелері ұйымдастырылған. Конституцияның 20 жылдығына орай павлодарлықтар аспанға көк байрағымыз бейнеленген шарлар мен бейбітшіліктің символы 20 ақ көгершін ұшырды. Ардагерлер ұжымының концерті, жұлдызды сәт, жастар бағдарламасы мен түрлі спорттық сайыстар, ұлттық ойындар мерекенің көрігі қыздыра түскен. Бір сөзбен айтқанда, Ертіс баян өңірі жарқын мереке Конституция күнін барлық сән салтанатымен тойлап жатыр.